12 жасқа толған балаларға арналған. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илля Алла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рамазан айының пайдасы. Рамазан айындағы пайданы екіге бөлсек болады. Бірінші осы дүниелік пайдасы, екінші ахиреттік пайдасы. Бірінші дүниелік пайдасына келіп тоқтайтын болсақ, ол біздің әрине денсаулығымыз. Алла Тағала өзінің құлдарына не нәрсені парыз қылатын болса, ол парыздың астында біз үшін бұл дүниелік және ахиреттік пайдасы болады екен. Енді бұл Рамазан айының ішіндегі оразаның пайдасына келіп тоқталайық. Оразаның пайдасы баршамыз білетіндей медициналық ғылым әзір жариялап жатқандай, ол ең бірінші адамның ішек құрылыстарын тазалайды екен. Жыл сайын адам баласы осы оразаны ұстамайтын, осы оразаны ұстамайтын адам болатын болса, онда ондай адамның ішек құрылысы әр түрлі біздің тілмен айтқанда қоқыстарға толып қалуы ғажап емес екен. Міне бұл ораза Рамазан айында осы ораза ұстау арқылы оразаны ұстап адам баласы сабырлықпенен сол таңғы уақыттан кешкі уақытқа дейін сабырлықпенен шыдап жылына бір ай солай шыдайтын болса, онда ол адамның бұл дүниедегі оразаның пайдасы ол адамға, ол адамның ішек құрылысы жылына бір рет жақсылап тазаланып тұрады екен. Енді бұл Рамазан айының тағы да бұл дүниелік пайдаларын айтып алайық. Бұл дүниелік тағы да бір Рамазан айының пайдасы, адам баласы біз баршамыз біздің жолымыз болғанын қалаймыз, жақсы өмір сүруді қалаймыз, бізге деген беріліп жатқан сынақтар ол жеңіл болуын қалаймыз. Енді осы қалауларға қалай жетуге болады бұл Рамазан айында? Әрине осы айда ораза ұстау арқылы. Ал енді ораза ұстаған адам ол міндетті түрде жаман әдеттерден тыйылу керек болады. Мысалға атақты жаман әдеттер бұл заманда ол темек шегу болуы мүмкін, бір насфаят болуы мүмкін, боқтау болуы мүмкін. Міне осы айда әрбір ораза ұстаушы мұсылман адам осы мынау боқтамауға не істейді? Ораза ұстағаннан кейін ол тырысады. Темекі шекпеуге тырысады. Және де мынау насфаят болуға тырысады. Міне осы нәрселерді сіз осы бір ай ішінде өзіңіздің бойыңыздан тоқтата отырып өзіңізді не нәрсеге үйретесіз? Өзіңізді Алла Тағала ең қатты жақсы көретін сабырлық деген қасиетке не істейсіз? Осы айда сіз өзіңіздің мынау нәпсі тәрбиелеу, осы нәпсі тәрбиелеу айында нәпсіңізді ең жақсы қасиет сабырлыққа не істеткенсіз? Сабырлыққа үйретеді екенсіз. Бұл айда ең маңызды нәрсе ол адам баласы өзінің мынау жанын, нәпсісін тәрбиелеу де ай деп айтсақ болады, және сабырлыққа үйрететін ай деп айтсақ болады екен. Және сабырлыққа сіз бұл айда үйренесіз, қарныңыздың ашу менен, кешкі уақытқа дейін шыдауыңыз менен, және ауыз ашқаннан кейін 20 рәкағат тарауих намазында тұрып соны оқу менен сіз не істейсіз? Бір ай бойы нәпсіңізді, жаныңызды шыдамдылыққа, төзімділікке, сабырлыққа не істеткенсіз? Тәрбиелейді екенсіз. Енді біз бұл осы дүниедегі оразаның пайдаларыменен қысқаша танысып өттік. Енді ахиреттегі оразаның пайдалары, бір қысқаша тоқталатын болсақ,
ahirette oraza ustauşlardın orını erekşe bolatındığın bilemiz hadislerden. Енді ораза ұстаушы адамдарды Алла Тағала ахиретте қалай шақырады деген жәннатқа кіргізу үшін 8 жәннаттың біріне сіздің істеген осы сауапты амалдарыңызға қарай, осы дүниеде жинаған жақсы амалдарыңызға қарай 8 жәннаттың біріне сізді ораза ұстаушыларды ерекшелеп қандай есіктен кіргізеді дейді. Ар-Райян деген есіктен ораза ұстаушыларды Алла Тағала кіргізеді екен. Ахиретте берілетін ораза ұстаушыларға пайда осы болып саналады екен. Және де бұл өмірде мына ораза айында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам өте жомарт болған. Ораза айында ғана емес, пайғамбарымыз жалпы басқа айларда да өте жомарт болған, бірақ та осы ораза айында қаншалықты жомарт болғандығын пайғамбар сосанды хадистерде сипаттайды. Ең қатты соғатын боран желден де жомарт болған дейді пайғамбар сосанды. Міне осы айда адам баласы өзін тағы да қандай пайда жақсы қасиетке үйрете алады екен, жомарттық деген қасиетке үйрете алады екен. Жалпы ислам шариғатын біз білеміз, ол ислам шариғаты неден сараңдықтан қайтаратындығын. Құранда да келеді, сараң болудан тыйылыңдар деп, хадистерде де келеді. Сараң адам ол не? Өте жаман болып ислам дінінде саналады екен. Енді пайғамбар салам бізге өнеге, сондықтан пайғамбар саламдай осы айда шама келгенше өзіміз үшін сол жомарт болуға тырысып үйренетін ай болып саналады екен. Және де бұл айдың пайдасын айта беретін болсақ, ол бітпейді, өте көп. Бұл айда адам баласы не? Үйренген жақсы әдеттерді боқтамай, темекі шекпей, ұстанады ғой бәрібір. Сосын басқа да бір жаман істерді істемей, үйренген осы айда, бір айда үйренген істерін ол Рамазан айы біткеннен кейін, ораза біткеннен кейін не істемеу керек? Оны тастап кетпеу керек. Ол адамның бойында мәңгі қалатындай осы айда не істеу керек? Өзіне сол әдеттерді сіңдіру керек. Неге? Өйткені сахабалар армандайтын болған. Я Аллахым, осы оразадан, осы оразаны аман есен бітіріп, келесі оразаға не аман есен жетуімізді нәсіп ет деп Алла Тағаладан көп дұға тілейтін болған. Бұның хикметі неде десеңіздер, бұның хикметі ол өз-өздерінің нәпсісін тәрбиелеу екен. Адам баласы өзінің нәпсісін тәрбиелеген сайын ол не болады? Алла Тағалаға жақын болады. Ал адам баласы Алла Тағалаға жақын болған сайын не болады? Әрине, оның дәрежесі жоғары болады. Дәрежесі жоғары болған сайын не болады? Ол Алла Тағала 8 жәннаттың ең жоғарғысы Фирдаусы жәннатқа кіргізуі әбден мүмкін екен. Фирдаусы жәннат дегеніміз ол пайғамбарлар кіреді, ғалымдар кіретін жәннат, мынау шахид адамдар кіретін жәннат екен. Ең жоғарғы жәннат болып саналады. Ол Фирда жоғарғы жәннаттағы адамдар мына төмендегі жәннаттағы адамдарды зиярат етіп жүріп көре береді дейді. Ал мына төмендегі жәннаттағы адамдар жоғарғы қаратай, жоғарғы жәннаттағы қаратай не істейді дейді, шыға алмайды дейді. Бірақ ең соңғы жәннатқа кірген мұсылманның өзінде мынау жер әлемінде екі не беріледі деген, жер әлемінде екі осындай көлемінде жерде екі көлемде жәннат беріледі деген. Ол жәннатта енді білетін болсақ, ол жерде Құранда айтпақшы, біз құлағымыз естімеген, көзіміз көрмеген нәрселер бар деген. Мінекей мынау ораза айының ахиреттік және бұл дүниелік пайдалары осылар екен қысқаша. Алла Тағала естіп білгендерімізге амал етуді нәсіп етсін, әмин. Аллаху акбар, Аллаху акбар.